Саламатсыздар ба, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде Бөбөк программасы. Бүгүн сиздер менен баланы өз алдынчалуукка жана өз оюн эркин айтууга үйрөтөбүз. Өз алдынчалыкка үйрөтүш үчүн атене өзү дагы өз алдынча ой жүгүрткөндө үйрөнүш керек. Атене калыпка салып койгондой эле көргөнүн эле жасай бербей, баланы чыгармачылык жөндөмүн ойготууга. Адамда 4 деңгээл бар. Биринчи жөндөм, экинчи шык, үчүнчү талант, төртүнчү өнөр. Өнөр деңгээлинен жогору адамда жок. Мына өнөр аркылуу жаралган кыргыздын калпагын кийип отурабыз. Аны жазып берүү ыкмасы бул талант, чеберчилиги. Ошол багытта окуп үйрөнүү бул шыкты ойготот. Укканын, көргөнүн алгачкы туюмун ишке ашыра баштоо бул кандайдыр бир нерсени көргөнүн укканын жөндөө, бул жөндөмдү ойготот. Ошон үчүн баланы билимге кызыктырып, алган билимин жөндөп, көкүрөгүнө уютуп, көкүрөгүнө уюган нерсе үрөөн болуп түшүп, үрөөн бүчүрлөп өсүп чыгып, анан жемишин берет да. Устадан отургучтун кантип жасалышын көргөн балага үйрөтөм, бермин берин тигиндей кыл, тиягын мындай кыл деп айта берсе ал үйрөнбөйт. Көрсөтүп, кандай жасалышын, анын маанисин гана көрсөтүп туруп, кандай жасалышын, эмнеден жасалышын, ага эмне керек, кандай кылдаттык керек, ошону гана көрсөтүп туруп, өзүнө коюп койсоңуз, ал биринчи жаңылат, андан кийин түзөйт, андан кийин оңдоп, жөндөп жасап кетет. Өз оюн эркин айта албагандыктын маанисин атене түшүнүш керек да. Себеби адамда кандайдыр бир сырттан болгон бирөөдөн угуп кечке акыл насаат айта берген атенеден же бир кандайдыр бир сырттан бир жабыр тартып калган балдар коркок сезим пайда болот. Муну айтсам тилдебейби деп корко баштайт да. Ошон үчүн баланы коркутпай анын оюн эркин айтуу үчүн жол бериш керек. Коркутпай, үркүтпөй, катуу сүйлөбөй, өктөм сүйлөбөй, ага жакшы мамиле жасап, мактап, шыктандырып жасаш керек. Себеби бала бир корксо, ал корккон оюн толук айта албай калган абалын дайыма кайталап адат пайда болот. Адаттан мүнөз пайда болот, кулк мүнөз. Мүнөздөн сапат пайда болот, сапаттан касиет пайда болот. Бир нече жакшы сапаттардан же начар сапаттардан. Эч качан калп айтпа балам деп үйрөтсөңүз, чынчыл бала калп айтпаган бала коркпойт. Өзүнүн оюн эркин билдирет. А биз калп айтканга үйрөтүп алабыз да анан бала коркуп, өзүнүн оюн эркин айта албай, тилдеп коебу, тил угуп калабы деп коркуп отуруп айта албай калат. Келечегине зыян тийип калат. Ошондуктан балдарды дайыма мындай бир шыктандырып, ага тымак берип, шердентип, мактап, кичине эле бир нерсе жакшы нерсе жасаса ошону мактап, ошол жакшы жагын таап алып эле мактай бериш керек баланы. Анан кичинекей бала мактоону жакшы көрөт. Кичине эмес, чоң киши деле, мен деле мактоону жакшы көрөм. Анан мактап койсо, ага жакшы сөз жан эргитет да. Атын атаса куту сүйүнөт дейт. Мактаган сайын бала шыктанып, ошол иште андан да жакшы иштер жасаган аракет кылат. Жакшы иш жасап көргөн бала дайыма жакшы мактоо сөздөрдү угат дагы, жакшы сөздөрдү угуп, ал эркин өсөт. Бала туюш керек да, аң сезим менен туюш керек. Бүгүн бизде тиги батыштан үйрөнүп алып эле баланы 3 жашка чейин тарбиялашыбыз керек деп атпайбы? Кыргыз элинин өзүнүн мындай менталитети бар да, өзгөчө табияты бар да. Кыргыз эли Манасты айтып атпайбы? 12 жашка чыккыча, 12 жаштайын балдар баатыр болуп эл баккан. 12 тарбиясы жок бала кантип багат эле? Ага чейин жөн акырында менен тарбия берип келе берет. Кичине кичинеден негизги чоң тарбияны 12 жаштан кийин берген кыргыз. Баланы өз алдынчалыкка үйрөтүү үчүн 5 аябагандай маанилүү учурлар бар. Эң алгачкысы бул ата-эненин ишеними.
өзіне олған ішенімі. Тағырақ айтқанда, балам ұшыл нәрсені жасай алады. Балам бұл нәрсені атқара алады деген ерде сіз өзіңіз отырып, аны қалбайды, ой сындырып қойды, ой үшіп қалады, ачқа қалады, жасай албайды, жыртып қойды, кесіп қойды, сындырып қойды деген ойларыңыз болса, бала ұшындай қалады. Демек, сіз өзіңіз ұшыл балаңыз ұшыл нәрсені атқара ала тұрғандығы жөнді ішеніңіз атқарсын. Ал жерде балаңыздың қылу атқан жұмышының жиынтығы мәнілі емес, жеңеші мәнілі емес, ұшығы қылу атқан әрекетін мәнілі. Сіз мысалы, ал жасайды да бір нәрсенші сіз отырып, жүрегіңіз сығылып кетеді, ой берчі мәліне қыла қалайын дейді тұрған болсаңыз, екі-үш оландай қылғанымыздан соң, ей қылбай маңдан көр, апам өзілі қылып қойсын шо, деген ой балада жарылады. Екіншісі бұл қолды. Балаңызға дайыма қолдау көрсетесіз. Мысалы, өз алтынша болуға амындай бір белгіленген жаш құрағы жоқ. 3 жаштан, 5 жаштан, 10 жаштан деген сияқты ұшы. Әрбір баланың өзінің кезі олады, өзінің үшір олады, бір нәрсені жасы оғы. Мысалы, 1 жашар менің азырғы қызым, ұшы стакандағы суыны өзім ішемді одады. Ішеу қолды өлі көрсетесің, ұшын біраз қарбамыш қылып қойосың, ішкі тең көтіп тұрасың, жалып келіп тұрып трубочканы бересің, ішет, вау, сен ұшындай қылып іше аласың ба деп баға таңырқап сүйініп, бірінші ол көріп отқандай эмоцияңыз көргіз қойыз. Бірок қарасам, үстінің бары су болып қалған болады, бірок ошо қараластан бір ғана қуанып қойыз. Кейінгісі бұл жөндемді өніктіру. Кейбірке ата-енелер ұшыншалық өздері активті болушат, ұшыншалық барлық нәрсені тез-тез өзім қыла қалайын дейді дағы балаға мүмкіншілік бербейді. Бұл жерде баланың өнігісі жөнді өз алдынша болушы үшін 5 уровень бар. Біріншісі, бұл бала сіз ұшыл жұмышты қантып жасатас, қантып қылатқаныңызды байқайды, басқаша айтқанда байқағыш. Екіншісі, бұл сіз жасаватқан ұшырда, мысалы, қамыр илеп атасыз деген, біріншісі қамыр илегеніңізді көреді. Екіншісі, келіп ал қамырыңызды қармалайды, бұл сіздің жардамшыңыз. Үшіншісі, екеуіңіздер бірге қылып атасыздар, партнерсіздер бір-біріңіздерге, бала әрекет қылып атады, өзі жасап атады. Төртіншісі, ал жасап атады, ал жасаушы, ал сіз байқаушы және аны контрольдеп тұрған адамсыз. А бесіншісінде бала өзі толық түрде өзі жасап бастайды ошол қамырды. Демек, бала жасағы шақты ошол 5 уровеньде 5 стадияны біргелікте өтсеңіздер сіздерге де оңай болмақшы. Төртіншісі бұл тура чек араларды қойу. Мысалы, бала жаңа лестер бірге бір нәрселерді жасап баштағандай, өз алтыншалыққа үйретіп отқанда, мен жасамаймын, мен атқарбаймын деші мүмкін, сіздерге жауап қайтаршы мүмкін. Мен қылғым келбей атады. Сен дайым әлі маған, мысалы, тамақты қойып берчісің, жауапсам, сен дайым әлі мен байпақтарын жуып қойшысың, не үшін мен азыр жуышым керек, деп бала сізге протестті жариялашы мүмкін. Ошол кезде сіз айтасың, айланайын балам, сен өзің ұшыл нәрсені атқара аласың, демек атқарасың. Атқарғың келбей, атқарбай әлі қой. Бұл жерде баласымен манипуляция қылғаны әрекет қойады. Қиқырады, бақырады, өкіреді, илейді, атқарбай қойды, бунт көтеруші мүмкін, ешке чеп кетуші мүмкін, ойнап кетіп қалушы мүмкін. Бірақ ошол қарасын шыдап ошол нәрсені өзіңіздің шекараңызды қоюымен біргелікте балаңызға дағы өтпей қойғаныңыз оңырақ болады. Бесіншісі, бұл баланың өз алтынша болған формасын, образын басыңызда жарату. Балаңыздың келешегін сіз ғана құрасыз. Балаңызды егер өз алдынша бола алмайды, атқара алмайды, жаса алмайды, мынан ешкім шықпайды, дебіті деген сияқты әртүрлі жаман ойларды ойлай тұрған болсаңыз, бала ошондой эле болып чыгат. Ал ошол стаканды да көтеріп алып бара албайды, сындырып қойды, ал өзінің сумкасын салыштыра албайды, расписаниясын қарап, ал ошол киімін кие албайды, ал өзі абитуриент барып университетке тапшыра албайды, жүре береді ошондоп. А егер де менің қызым өзі балабақшаға барып бут киім чечіп кире алады, менің балам мектепке өзінің сумкасын өзі салыштырып, өзі бара алады, киімін өзі үтіктей алады десеңіз, бала қыла алады. Ей, қыла алмайсың, жүремін, саған біреу жардам беріш керек та деген сияқты жаман сөздерді айтып тұрған болсаңыз, анда бұл нәрсені бала атқара алмайды. Демек, сіз ошол балаңыздың өз алдынша екеніне, игілікті екеніне, өзіңіз образын жаратып, ошол нәрсеге ішеніңіз деп айтмақшымын. Демек, баланың еркін айтқан ойларын тыйбастан, эмоциясын шығарып алғанға жардам берсек тура болады екен. Бұл жатында керектеу мағлұматтарды Беба тіркемесінен таба аласыздар. Дені сақ бала, дені сақ жашоо, саламатта қалыңыздар.